Биылғы жылы көктемгі су тасқында 30-ға жуық елді мекен 300 шақырымдай автомобиль жолдарын шайып кетуі мүмкін. Сондай құтқарушылар қауырт маусым уақытында үш негізгі қауіпті бағыттарды анықтады. Жалпы биылғы жылы көктемгі су тасқындағы жұмыстарға облыста 270 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылған. Бұл жөнде құтқарушылар бақ өкілдеріне төтенше жағдайлар департаментінде өткен баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Биыл өңірде су тасқыны қатты болу ықтимал. Оған қыс мезгілінде қардың шамадан тыс көп жауы себеп болып отыр. Құтқарушылардың айтуынша осы жолы Сергеев су қоймасының деңгейі 2 миллиард 500 миллион мен 3 миллиард 100 миллион текше метр шамасында. Қазір мамандар өңірде сараптама жұмыстарын жүргізіп, су астында қалу мүмкін елді мекендерді анықтаған. Біз су тасқыны кезінде үш негізгі қауіпті бағыттарды айталамыз. Бірінші ол Ақмола облысындағы Сілеті су қоймасындағы тіршілік көзін. Дүркіндеп ағызу нәтижесінде Уәлиханов ауданындағы Қаратал мен Қолыкөл ауылдары зардап шегуі мүмкін. Ал Шағалалыда осындай жұмыстар Тайынша ауданындағы Заречная, Бірлік пен Теңдік селоларындағы автомобиль жолдарын шайып кетеді. Екінші бағыт ол қардың еруінен 21 елді мекенге қауіп төніп тұр. Ал соңғысы Есіл өзенінің тасуынан біртіндеп 10 ауыл су астында қалуы мүмкін. Жалпы өңірде автомобиль жолдарының ұзындығы 8998 шақырымды құрайды. Оның 1468 километрі республикалық, ал 7530-ы облыстық және аудандық маңызға ие. Қауырт мерзімде 300 шақырым жолды су шайып кетуі мүмкін екен. Сонымен қатар өңір бойынша 30-ға жуық елді мекен мен саяжайларды су басу қаупі бар. Республикалық маңызға ие автожолдарда 17 көпір мен 4 жол өтпесі бар. Сонымен қатар 515 су өткізгіш құбыр орнатылған. Жалпы қауырт маусым кезінде республикалық маңызға ие 65 жол учаскесін су шаяды деген қауіп бар. Ал облыстыққа келетін болсақ, мұнда 36 көпір мен 1521 су өткізгіш құбыр орнатылды. Су астында 127 шақырымда жер қалмақ. Қауырт мерзім кезіндегі төтенше жағдайларды жою үшін облыста 764 бірлік техника сақадай сай тұр. Сонда қызыл судың елді мекендерді баспау үшін 10 мыңнан астам инертті материал әзірленіпті. Жалпы көктемдегі қауырт мерзімге деп облыста 277 миллион 921 мың тенге қаржы қарастырылған. Бұған қосымша ретінде жуырда тағы да 300 миллион тенге бөлінбек. Бүгінгі күні Есіл өзеніндегі мұздың қалындығы 37, ал Пестрое көлінікі 60 сантиметрді құрайды. Жалпы су тасқынына бізде 5 бірлік техника, 10 бірлік жүзу құралдары, 5 моторлық қайық, 2 мотопомпа дайын тұр. Сондай-ақ 2 тонна дизельді отын, 3,5 тонна АИ-92, АИ-80 маркасының 400 литр жанар жағармайы бар. Жалпы құтқарушылардың болжауынша Есіл арнасынан сәуір айының алғашқы 10 күндігінде асады. Риат Шуни, Арман Жамангузов, муниципалдық телеарна.